балалары қаласта. Өткенде қаздарымыздың қанаты вертолет болып соны байлаған едік қой, скотчпен. Енді бүгін 4-ші күн сол қанаттар байлау тұрғанына, бүгін соны шешеміз. Сосын қанатының қалай болып отырғанын көрсетеміз. Қанаты фиксация жасадым астына, әлде жасаған жоқ па? Қазір соны көреміз. 4-ші күн тұрып отырған. Жалпы үйлесу керек негізі. Қазір соны көреміз. Қанатын астына тығып фиксация жасадық. Енді екінші қанаты. Бұл қаздың екінші қанаты да солай болды. Ана қаздыкі де солай болды. Екі қанатына жасадық. Басқаларында енді ондай жоқ екен. Бір жағынан сіздерге салмағанда көрсетіп жіберейін деп. Мынау бір ұрғашы қазым. Бұл да қанатын өткенде фиксация жасаған қаз. Салмаған қарайық. 3 килограмм 770 ойнап тұр жалпы. 3 килограмм 701 деген көрсетіп тұр. Аяқтар тіреліп тұр негізі. Аяқ тірелмеу керек. Килограмм 755 мейлі жарайды жақсы. Мына ұрғашы қаз. Енді қазір мына еркек қазды өлшейміз. Мына еркек қаз екінші. Қазір бұның аяғын байлаймыз. Бұны да өлшейміз. Мына бара берсін қазір. Алдында өлшегенде 3 килограмм 750 тартқан еді. Қазір сол қазды көрейік. Қандай тартады екен. Төрт килограмм 180, 210. 4 килограмм 205 вообще. Жақсы емес, нормалын жинаған. Өткендегіден 500 грамдай қосқан. Несін көрсетіп тұрсың ба? 4 килограмм 210. Өткендегі қоңыр 4 килограмм тартқан, қазір оны да өлшеп жібереміз. Мынаны жібере берейік. Қанат фиксация жасалды ма? Көрсетші ал. Қанат фиксация жасалды, яғни көрдіңіз бе, түсіп кетпейді. Алдында түсіп кетіп отыр, ол енді түспейді міне. Фиксация жасалды деген сол. Қанатын байлап қойдық. 4 күн тұр, 4 күннен кейін қанатын нормально. Фиксация жасалды, міне қазір мына қазды көрсетеміз. Бұл талай уже жасалынған нәрсе. Біз өзіміздің практикадан өткен нәрсені айтамыз. Білмейтін нәрсемізді айтпаймыз. Так, мынаның бір қанатын шештік, енді екінші қанаты. Так, мынаны да түсір. Қанат фиксация жасалды ма? Жасалды әні. Көрдіңіздер, өткенде қанат вертолет болып тұрды сыртына шығып. Қазір ешқандай шығып тұрған жоқ. Нормально. Так что бұл ауру емес, ештеңе емес. Бұл генетически берілмейді ешқандай. Бұны тек
уақытында қойып тастасаңыз қанатын болды. Одан кейін қаната өткенде вертолет болып шығып жүрді, қазір шықпайды ешқандай, көріп тұрсыздар ғой. 4 күн ғана байлап қоясыз, ең әргетсе. 3 күнде де снимать етіп көбетін еді бұны. Қанаттары түсіп отырған жоқ, алдында ұстай алмай қанатын түсіре береді, или сыртына шығып кетеді. Қазір екеуі де жоқ. Екеуі де қанатын ұстап тұр, спокойно. Фиксация жасап тұр. Қазір тағы қазды ұстап алып келемін өшеуге. Мына өткенде 4 килограмм тартқан газ. Қазір осыны өлшейміз. Аяғын байлап. Бірақ бұларға әлі 1 ай 15 күн болған жоқ. Бұларға әлі 1 ай 15 күн болған жоқ. Бір ай 15 күн деді. Өлшейтін боламыз, сосын 2 айда последний раз өлшейтін боламыз. Ары қарата көре жатармыз. Төрт килограмм. Қанатында байлайтын екен. Тұрмау 4 килограмм шыз жаңа бірден көрсеп тұрады. Аяғы дұрыс тұрмай тұр. Мөйлетін етін. 4 килограмм. Шыпыш істеп тұрған жоқ. Тұрмай тұр. Хорошо. 4 килограмм, в общем, 300-дің айнасы. Осымен бүгінгі роликімізді аяқтаймыз. Осы жерден баршаңыз көңіл қойып қарағандарыңызға рахмет. Қаздарымыздың салмақтары. Бүгін оларға қателеспесем 1 ай 12 жоқ. 1 ай 11 күн болып отыр. Бір ай 11 күндегі салмақтары мынау көрсетіп отырған ең ауырының. Қош сау саламатта болыңыздар, ағайындар. Аман есен, еліміз, жұртымыз тыныш болсын. Сау сақта болыңыздар.